Автор Ирина Краюшкина. Санат шағын және орта бизнес. Дереккөз Қазақстан Республикасы қаржы министрінің мемлекеттік кірістер комитеті төрағасының блог платформасы. Сәлеметсіз бе? Мекемеміз көрсететін қызмет түрі бақылау кассалық аппараттарын қолданудан босатылған. Фискалды белгісі бар бақылау кассалық машинасын тіркеуге қойып, жай аппарат ретінде қолдана аламын ба? Қазақстан Республикасы қаржы министрлігінің бақылау кассалық машиналарын қолданудың кейбір мәселелері жөніндегі бұйрығына сәйкес, мәліметтерді тіркеп, оны әрі қарай жолдау функциясы бар бақылау кассалық машиналарына қатысты техникалық талаптармен арнайы үлгі бекітілген. Бұл құжаттың бірінші бөлімінің 27-ші тармағына сәйкес, 72 сағат бойы автономды режимде жұмыс істеген кассалық машина кассир маманды ақпараттандыра отырып, бұғатталуы тиіс. Жоғарыда аталғанды ескере отырып, фискалды мәліметтер операторына қосылмаған кассалық аппаратты қолдануға болмайтынын жеткіземіз. Бақылау кассалық машиналарын салық органдарында тіркеледі. Ол бақылау кассалық машиналарын қолдану кезінде келесі талаптар қойылады. Біріншіден ол ашылай есеп айырысуларды бастағанға дейін салық органдарында бақылау кассалық машинасын пайдалану орынды бойынша есепте қою қажет. Екіншіден ол тауарларды сату, тауарларды, жұмыстарды, қызметтерді сату кезінде бақылау чегін беру қажет. Егер салық төлеушілер сауда кезінде бақылау чегін бермеген жағдайда, олар Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 284-ші бабына сәйкес әкімшілік жауапқа тартылады. Бұл ретте бірінші рет бақылау кассалық машинасының чегін бермеу, бірінші рет ол ескерту салуға әкеп соғады. Ал егер бұл бұзушылық қайталанатын болса, онда кәсіпкерлік субъектісінің көлеміне байланысты айыппұл салынады. Ол шағын кәсіпкерлерге 20 айлық есептік көрсеткіш, орта кәсіпкерлік субъектілеріне 30 айлық көрсеткіш және ірі кәсіпкерлік субъектілеріне 40 айлық есептік көрсеткіш көлемінде.